Қазақ ТВ. Және бүгін мен сіздерге бір жаңа нычка және бір жаңа баг көрсететін боламын. Ал біз кеттік. Ол бірінші біздің нычкамыз, ол Марс Электрик деген жерде орналасқан. Иә, достар, біз ол жерге секіреміз, иә, секіреміз. Достар, ана жақта тұрған контейнерлер бар ғой, ана жақта тұрған, міне тұр ғой екі контейнер. Соның кез келген біреуіне түсе беруге болады, достар, иә, достар. Қараңыздар, достар, мен қазір ұшып келатырмын да, міне. Ар жақтағыларға да болады секіруге. Міне, мына қазір мына контейнердің үстіне түсемін мен. Контейнер ма, немене тұр, маған контейнер болып көрінеді ғой. Достар, міне біз үстіне келдік, міне бүйтіп үстіне бүйтіп түсе қаламыз, мына қараңыздар. Төрт бұрышты. Міне, достар, біз ішіне кіріп кетеміз. Бізді ешкім көрмейді, достар, міне. Біз бұдан бүйтіп шыға аламыз, міне. Басқасына кіре аламыз. Достар, міне өте күшті жер. Бұл жерде біз рейтинг көтеруге қолдансақ болады, өте күшті жер, достар. Бұл жерде тұрып, егер де ана сендерде болса, рейтинг көтеруге үлкен мүмкіндіктерің бар. Ал баққа көшетін болсақ, достар, бұл бақ, иә, ютубта болды, бірақ көп қаралым жиналмаған болатын, иә, яғни көп ешкім білмейді бұны қазір. Достар, қазір бұл бақты мен көрсететін боламын, иә. Біз мына Бимасакидің жанындағы мына неге түсеміз? Осы Бимасакидің жанында тауға түсеміз. Дөңге ма, тауға ма, сау. Достар, түсеміз сосын. Нақты бүйтіп кіріп, сөйтіп бәрін бактар жасайтын боламын. Қазір, достар, күте тұрыңыздар. Лутать етіп алайын. Жаңа домалақтың ішіндегі домалақ болады, мына Бимасакида. Соның ішіне кіреміз де, анандай жаңа бүйтіп жүгіріп тұрамыз бүйтіп. Қатты бүйтіп жүгіріп тұрамыз, достар. Достар, бүйтіп жүгіруіміз тоқтатпаймыз, жүгіріп тұрған кезде біз интернетті өшіреміз, иә, осылай жүгіріп тұрып біз, достар, интернетті өшіретін боламыз. Достар, енді бізге бір ақ нәрсе қалды, ол тоғыз жүз тоқсан тоғыз плюс күту, иә, достар. Міне менде, достар, тоғыз жүз тоқсан тоғыз плюс шықты, енді мен ары қарай жүгіремін, достар. Тура осы линиямен жүгіретін боламыз, достар, осы линиямен жүгіреміз, достар. Примерно айтқанда, достар, біз мына жерге дейін жүгіруіміз керек, иә, достар. Жүгіре береміз, достар, жүгіре береміз, жүгіруімізді тоқтатпаймыз. Өте жақсы бақ, достар. Бұл да рейтинг көтеруге болатын жер, иә, достар. Рейтингтеріңізді көтере аласыздар осы ішіне кіріп алып. Бірақ, достар, айтып қоятын жайт, өте қауіпті баг. Бұл баг өте қауіпті баг, достар. Сіздер банкке тастамасын, мен ескерттім, достар. Тиімді қолдана біліңіздер. Достар, бұл баг өте қауіпті, қайталаймын, достар. Тиімді қолдана біліңіздер. Міне, достар, біз осы жаққа келген кезде, уже міне, осы жерлерге келген кезде интернетті қайтадан қосатын боламыз, иә. Достар, интернет қостым, міне. Қазір енді, жаңағы домалақтың ішіне кіріп кететін боламыз, достар. Кіріп кетеміз, иә, достар. Кіріп кетеміз, міне. Міне, достар, міне, кіріп кеттік біз. Міне, достар, біз кіріп кеттік, бізді ешкім көрмейді, достар. Қараңыздар, достар, ешкім көрмейді бізді. Өте күшті баг, достар. Осы багпен сіздер рейтинг көтере аласыздар және де, достар, адам өлтіре аласыздар. Бірақ қайталаймын, өте қауіпті баг, достар, өте қауіпті баг. Бұл жерде сіздер өздеріңіздің пулемет дейсіз ба, грозаларыңызды алып алып, немесе өздеріңіздің жақсы көретін оружиеларыңызды алып алып тұрып рахаттансаңыздар болады, достар. Өте күшті жер, достар. Міне, достар, біз сыртқа ата аламыз, міне. Міне, сыртқа ата аламыз, достар, міне, сыртқа ата аламыз біз. Достар, бұл бақтан оп-оңай шығып кетуге болады бұл жерден, иә, бұл жерден оп-оңай шығып кетуге болады, міне. Шыға аласыздар, достар. Достар, осымен менің сіздерге деген бір баг және бір нычкам бітті. Осы видеоға қаралым жиналсын, иә, достар, аямай лайктарыңызды.